Ол өзінің көз ілеспес жылдамдығы үшін бүкіл әлемге Коноханың сары найзағайы деген атпен танылды. Тоғыз құйрықты түлкі Коноханы қиратып жатқан кезде ол өз өмірін құрбан ете отырып, Кюбидің күшінің тең жартысын өз туған ұлы Наруто Узумакидің денесіне мөрлеп тастайды. Сәлем достар, сіздермен аниме өмір, және мен бүгін сіздерге Наруто анимесіндегі ең танымал және ең мықты кейіпкерлердің бірі Намиказе Минато жайлы айтатын боламын. Кеттік! Минато 4-ші Хокаге ретінде анименің ең басынан бастап айтыла бастайды. Анимеде алғашында оның бет әлпетін бізге анық көрсете қоймағанымен, 4-ші Хокаге ауылды өте ауыр зұлматтан құтқарған қаһарман ретінде ұсынылады. 3-ші Хокаге басқа шинобилер және ауыл тұрғындары оны үлкен мақтанышпен, жылы көңілмен еске алатын. Минатоның дизайны Нарутоға өте ұқсас болғанымен, бала кезінде Минато Нарутоға қарағанда тұйық, сабырлы және өте зерек болды. Минато Шинобилер академиясына Хокаге атанып, ауыл жұртының сый-құрметіне бөленгісі келген соң түсті. Шиноби ретінде Минато өзін 30 жылда бір рет туылатын дара тұлға ретінде көрсетті. Минато Джирайя командасына қосылған кезде, Джирайя оның талантын бірден байқап, оны өз шәкірті қылып, Минатоға өзі білетін көптеген техникаларды үйрете бастайды. Минатоның ерекше таланты Джирайяның Минатоны әлемді құтқаратын бала деп ойлауына әкеп соқтырды. Бірнеше жыл өткен соң Узумаки Кушинаны Кумогакуре шинобилері ұрлап әкетеді. Сол кезде оны Минато жалғыз өзі құтқарып қалады. Кушина болса, Минатомен академияда бірге оқыған болатын. Минатоны оның қызыл шаштары бірден қызықтырған еді. Кушинаны құтқарған соң, Минато Кушинаға оның мінезі мен шаштарына қатты тамсанатынын жеткізеді. Сол жағдайдан соң, Кушинаның Минатоға деген ықыласы ояна бастайды. Және содан бері екеуі жазылмас жұп болып, Минатоға деген махаббат арқылы Кушина өз денесіндегі биджуды бақылауда ұстауды жалғастыра берді. Ақыры Минатоның қызы болудан шаршаған Кушина енді оның заңды әйелі болды. Яғни Минато мен Кушина отбасын құрған болатын. Видео Минато жайлы болғанымен, Кушина жайлы тоқталмай кетпесек болмайды. Себебі Кушина Минатоның аз ғана ғұмырындағы ең маңызды адамдардың бірі болды. Содан кейін Минато биджудамаға қарай отырып, 3 жыл уақыт өткен соң Расенган техникасын жасап шығарды, және өмірінің қалған бөлігінде ол Расенганды өз табиғи стихиясымен үйлестіруге тырысты. Алайда жаңа техниканы аяқтап үлгермеді. Сол уақыттарда Минато Джоунин мәртебесіне ие болып, енді оның өз командасы да болды. Оның тобы Хатаке Какаши, Нохара Рин және Учиха Обитодан құралды. Минато өзін жақсы ұстаз ретінде таныта білді, және ол өз шәкірттерінің ішкі проблемаларына көп көңіл бөлді. Ал Коноха 3-ші әлемдік шинобилер соғысына қатысқан кезде Минатоға соғыс майданы мен шәкірт тәрбиелеу ісін қатар алып жүруге тура келді. Сондай сәттердің бірінде оның командасы миссияны бөлек орындауға кетеді де, ал Минато Каннаби көпірін жойып, Ивагакуре ауылының 1000 шинобиін өзі жалғыз қырып тастайды. Бір түнде 1000 шинобиінен айырылған Цучикаге бейбіт келісімге қол қоюға мәжбүр болды. Жақсы жаңалықпен командасына оралған Минатоны енді қаралы жаңалық күтіп тұрды. Себебі оның шәкірті Учиха Обито миссия кезінде қаза тапқан болатын. Минато Какаши мен Ринді тұзақтан құтқарып, басқа шәкірттерін өлімнен аман сақтап қалды. Болашақта осыған ұқсас жағдай тағы да қайталанып, осы жолы Минато өзінің тағы бір шәкірті Нохара Риннен де айырылады. Сол сұрапыл соғыс жылдарында Минато Кумогакурелік шиноби Эймен де кездесіп қалып жүрді, және жылдамдық жағынан Минато әрине Эйден басымырақ болды. Талай жанды жалмаған қанды соғыс аяқталған соң, көрсеткен ерліктері үшін Минато 4-ші Хокаге болып сайланып, өзінің бала күнгі арманына қол жеткізді. Хокаге қызметіне белсене кіріскен Минато Хокаге күзетімен үнемі байланыста болуы үшін оларға Хирайджин но Джутсуды үйретіп тастайды. Артынан сол уақыттарда жүктіліктің соңғы кезеңдеріне жеткен Кушинаның босанатын уақыты да келіп жетеді. Ауылға қауіп төндірмес үшін Кушина ауыл сыртындағы арнайы жасырын жерде босанатын болады. Алайда сол түні бетперде киген бейтаныс адам Кушинаны қорғауға жіберілген Анбулар отрядын жойып, жаңа туылған нәрестені тұтқынға алады. Нәрестенің аты Наруто еді.
Ол есімді Кушина мен Минато Джираяның «Қайтпас қайсар қаһарман» атты кітабындағы бас кейіпкерден алған болатын. Джирая бұған алғашында қарсы болғанымен, артынан жас отбасының бұл шешімін құптаудан басқа амалы қалмады. Бетперде киген кісі Нарутоны әуеге лақтырып, оны өлтірейін дейді. Алайда Минато баласын құтқарып үлгереді, бірақ бетперделі адам енді Кушинаны тұтқынға алды. Нарутоны қауіпсіз жерге апарып тастаған Минато Кушинаны Кьюбиден құтқарып, анасы мен баласын қайта қауыштырды. Енді Минато ауылды қорғауға кірісті. Ол бетперделі адам Кьюбиді бақылауда ұстап тұрғанын түсініп, соны жеңуге тырысты. Ақыры ол қиын шайқаста бетперделі адамды кері шегінуге мәжбүр етті. Бақылаудан босап шыққан Кьюби енді ақырындап Канохадан алыстай бастайды. Дегенмен ол сонда да өте қауіпті еді. Сол үшін оны қайтадан өрлеу керек болды. Әбден әлсіреген Кушина, Кьюби екеуі бірге мерт болуы үшін Биджуды өз денесіне мөрлеуді ұсынады. Дегенмен Кьюбидің күші ауылды қорғау үшін болашақта керек екенін және Нарутоны әлемді құтқарушы бала деп ойлаған Минато Биджу күшін Нарутоның денесіне мөрлеуді көздейді. Дегенмен жаңа туылған нәрестенің денесі Биджудің чакрасын толық иемденуге жеткіліксіз еді. Сол себептен Шики Фуджин Фуинзутсу арқылы Минато Кьюбидің чакрасын екі бөлікке бөліп, оның бір бөлігін Нарутоның денесіне мөрлейді. Кьюби әрине мұның барлығына қарсы болды және ол Нарутоны өлтіргісі келді, бірақ оның қарсылығы Нарутоны емес, Минато мен Кушинаны басқа дүниеге аттандырды. Пейн Каноханы тегістеп жатқанда Кьюби Нарутоның денесінен босап шығуға аз қалады. Тоғыз құйрықтың пайда болуына сәл-ақ қалғанда Нарутоның ішкі жан дүниесінде Минато пайда болады. Ол өлмес бұрын өз чакрасының аз бөлігін Нарутоның денесіне жасырып кеткен болатын. Сол кезде Наруто алғаш рет өз әкесімен қауышады. Минато да баласын көріп шын жүрегімен қуанады. Нарутоның Минатоны көрген кездегі реакциясы біртүрлі болғанымен, артынан ол өз әкесін көргеніне қатты қуанды. Және Минато Нарутоға зор сенім артқанын жеткізіп, Кьюбиді қайтадан темір тордың ар жағына жібереді. Артынан Минато 4-ші әлемдік шинобилер соғысына қатысуға мәжбүр болды. Оны Шинигамидің ішінен Арачимару босатып алған болатын. Саскемен болған ұзақ әңгімеден соң Минато және басқа Хокагелер соғыс алаңына Джубиді тоқтату үшін келеді. Өз туған ұлын қатты көргісі келген Минато соғыс майданына алғашқы болып жетеді және Джубидің биджудамасын қағып, Наруто мен Альянстың басқа шинобилерін де құтқарып үлгереді. Басқа Хокагелер жетіп үлгергенде олар Джубидің сыртынан барьер орнатады. Алайда сол кезде Джубидің төбесіне жетіп үлгерген Тоби Мадараны тірілтуге кіріседі және бүкіл Альянс оны тоқтатуға тырысады. Минато болса барьерді ұстап тұрған соң өз орнын босата алмайды. Сол себептен ол шайқасқа көлеңкелі клонын жібереді. Минато Тобиді екеуінің алдыңғы шайқасында белгілеп кеткен соң, Минатоның клоны бірден Тобидің қасынан пайда болып, Минато Тобиді кунаймен ұрады. Сол сәтте Минато бетперденің ар жағындағы адам ол Обито екенін бірден ұғады. Алайда Обито Джубиді өз денесіне мөрлеп үлгереді және Джуби Джинчурикия атанады. Минато енді басқалармен бірге Обитоны тоқтатуға тырысады және Нарутоның көмегі арқылы ол Альянс шинобилерін қауіпсіз жерге жеткізеді. Одан бөлек ол Наруто секілді Курама күшін және кейінірек Сенин модын да қолдануға кіріседі. Әрине оның ол күштерді қалай және қашан игергені нақты айтылмады және көрсетілмеді. Бірақ Минатоның фанаттары сол сәттерде бөріктерін аспанға атты десем артық айтқаным емес. Шайқас барысында Обито жеңіліске ұшырайды, ал Какаши болса Обитоны өлтіру ең дұрыс шешім деп, оны жер жастандыруға кіріседі. Дегенмен Обитоның Наруто терапиядан кейін өзгерткенін байқаған Минато Какашиге оны өлтіруге жол бермейді. Сол уақытта Обитоның денесін Каразетсу басып алып, Обито Мадараны тірілтуге мәжбүр болады. Артынан өз денесіне енген Мадара Нарутодан Кураманың янь бөлігін тартып алады. Наруто өліп қалмас үшін Минато Нарутоға Кураманың инь бөлігін мөрлеуге кіріседі, алайда инь бөлігін өзіне Каразетсу мөрлеп алады. Шайқас барысында Мадара да Джуби Джинчурикиіне айналады және ол Обитодан Ринеганды қайтаруға тырысады. Сол кезде Минато Сенин модын қолдануға кіріседі және төбелес үстінде ол Майтогайға шабуыл жасауға көмектеседі. Артынан Минато Альянстың жеңілгенін көріп, адамдардың мәңгілік Цукиомидің ішіне түсіп жатқанының куәсі болды. Алайда басқа Хокагелер сияқты Минато мәңгілік Цукиомиге түсе қоймады. Хокагелер енді не істейтінін ойланып жатқанда, оларға Ацуцуки Хагароманың аруағы келіп,
олардан көмек сұрайды. Біріккен олар 7-ші команданы Мадараны және барлық Биджуларды Ацуцуки Кагуяның әлемінен қайтарып алады. Содан соң соғыстың аяқталғанына және өз ұлының болашағының жарқын екеніне көзі жеткен Минато өз әлеміне қайта оралады. Ал видеоны соңына дейін көрген адамдарға көп рахмет. Осымен видеоны аяқтаймыз. Сіздермен бірге болған аниме өмір. Сау болыңыздар.